Сонымен қатар ол батыстық өмір сүру салты бүкіл өркениетке көлеңке түсіріп отыр деп санайды. Батыс мәдениеті бизнес саласына айналып кетті. Бұл бәйгеде тек бағытсыз, арсыз адам ғана жеңіске жетеді. Оның айтуынша батыс мәдениетінің теріс ықпалы көп. Он активно призывает отказаться от западных стандартов жизни и заморской культуры. Сонымен қатар батыстың тамақтану жүйесі, фастфуд пен түрлі генетикалық өзгеріске ұшыраған өнімдері денсаулыққа қауіп төндіреді деп есептейді. Қазақстан Республикасы президенттігіне кандидат. Коммунист считает, жажда наживы разрушает общество. Тұғырнамамыз батыстық жалған мәдени құндылықтардан бас тартуға негізделген деді. Есірткіге құмарлық, киноблокбастерлер, фастфуд осының бәрі батысқа тән. Адамды қалыпты өмір сүруге емес, байлыққа ұмтылуға және тойымсыздыққа тәрбиелейді. Оңай олжа табу үшін барын салатын олар шынайы өнердің дамуына өзіндік үлестерін қосуға қабілетсіз. Западное общество является несправедливым. Өткен аптада бір полицейдің қара нәсілді ерікті ту сыртынан 8 рет атқан бейне жазбасы ғаламторға жариялану түрткі болған. Биылғы ақпан айында Алпауыт Американың сауда балансы 35,4 миллиард долларға кеміп кетті. Вашингтонда апаттың кесірінен бірқатар үкіметтік ғимарат жарықсыз қалды. Олардың ішінде Ақ үй, Капитолий, мемлекеттік департамент пен әділет министрлігінің ғимараты бар. По мнению кандидата от КНПК, серьезные проблемы сейчас испытывает и духовное состояние западного общества. Бұл жерде батыс қоғамы көбіне көп жеке бастың қамын, өмірдің мәні деп қарастырады. Батыстық адам біртіндеп адамгершілік құндылықтарын жоғалтуда. Кез келген әдіспен